Саламатсыздарбы курмат көрөрмөндөр, 941 сеп 6 сынып математика атамура баспасы. Теңсиздиктер чечимдер деген чыгарып көрөйк. Биринчиси x минус 3 кичине тең 11. X кичине тең 11 плюс 3 болады. Теңсиздиктин бир жагынан экинчи жагына кошулгучтарды карама-карштанга менен ауыстырууга болот. Минус 3 болсо плюс 3 кылып ауыстырабыз. X кишине тең болады. 11-ге 3 тоғызсак 14. Сонымен түсінікті ол үшін координаталық түсуді кескін деп жауабын жазайын. Және 14-ті бояп белгілейм нүктені, өйткені теңсіздігіміз қатаң емес. Және x кіші деп тұр. 14-тен кіші сандар 14-тің сол жағында жатады. Сол жақта бізде минус шексіздік. Демек жауабы сол жағындағы минус шексіздікті бірінші жазамыз. Минус шексіздіктің 14-ті қоса алғандағы аралық болады. Екіншісі минус 3 кіші y минус 4-тен минус 4-ті қарама қарстан болмен сол жаққа ауыстырайық. Минус 3 қосылған 4 болады. Кіші y-тан. Немесе y бізде үлкен деп жазсақ болады. Минус 3-ке 4-ті қоссақ 1 болады. Демек бізде 1-ден плюс шексізге дейін болады жауабы. Немесе түсінікті болу үшін координаталық түзуді кескіндейік. 1-ді белгілейміз және нүкте боялмаған болады. Өйткені теңсіздігіміз қатаң. Егер үлкен 1 деп тұр, демек үлкен сандар 1-дің оң жағына жатады. Оң жақта бізде плюс шексіздік. Жауабы бірден плюс шексізге дейін болады. Және үшінші есеп x плюс y үлкен минус 3-тен x-ті өрнектейміз. X үлкен плюс 5 минус 5 болса да теңсіздіктің оң жағына x үлкен болады минус 8. Бірдесен жауабын жазсақ болады. Минус 8-ден плюс шексізге дейін болады. X үлкен болып тұр, өйткені түсінікті болу үшін координаталық түсуді де кескіндейін. Минус 8 үлкен деп тұр. X үлкен сандар минус 8-нің оң жағында жатады. Және оң жақта бізде плюс шексіздік. Жауабы демек үшінші есептің минус 8-ден плюс шексіздікке дейін болады. Және төртінші есеп 2y кішіне тең y плюс 8. Сонымен y-тарды сол жаққа жинақтайын. 2y плюс y болса минус y болса кішіне тең 8. Алдындағы коэффициенттерді біріктіреміз. 2-ден 1-ді алсақ 1 қалады. 1-ді жазбай қойсақ болады. Демек y кішіне тең 8 болады. Және координаталық түзуді кескіндейтін болсақ 8-ді белгілейміз және бояймыз, өйткені теңсіздігіміз қатаң емес. Егер кіші деп тұр, 8-ден де кіші сандар бізде 8-нің сол жағында. Сол жақта бізде минус шексіздік. Демек жауабы минус шексіздіктен 8-ге де қоса алғандағы аралық болады. Және 5-ші есеп 11 үлкеніне тең x плюс 2. Сонымен 11 жаққа көшірейін. 2-ні қарама қарсыдан мен 11 кіші минус 2 үлкеніне тең x болады. Және x дейін, x бізде кіші жағында тұр. X кішіне тең 11-ден 2-ні азайтсақ 9. Және координаталық түсуді кескіндейтін болсақ
9'ды бояймыз. X кіші деп тұр. Кіші сандар 9'ның сол жағында жатады. Сол жақта бізде минус шексіздік. Демек жауабы минус шексіздіктен 9'ды қос алғандағы аралық болады. Және 6'сы 3 y үлкен 5 y плюс 4 5 y-ті қарама қарсыстанба мен теңсіздіктің сол жағына көшірейін. Минус 5 y үлкен 4 болады. 3-тен 5 аз айтсақ минус 2 y болады. Алдындағы коэффициенттерді қостық 3-ке минус 5-ті y және алдында теріс сан болғандықтан y-тің теңсіздік белгісін ауыстырып 4-ті y-тің алдында коэффициент минус 2-ке бөлеміз. Сонда y кіші болады минус 2-ден 4-ті минус 2-ке бөлсек минус 2 және координаталық түсуде кескін дейтін болсақ боямай нүкте өйткені теңсіздігіміз қата минус 2 y кіші деп тұр. Кіші сандар минус 2-нің сол жағына жатады. Сол жақта бізде минус шексіздік жауабы. Демек минус шексіздіктен минус 2-ге дейін және жай жақша болады минус 2 жағында өйткені боялмаған нүкте етін. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.